Ол оның хақысы. Ислам ғұламалары айтады, қызыңды сараң адамға күйеуге берме. Тіпті ол түні бойы құлшылықпен өткізеді, күні бойы ораза тұтса да, тіпті ол сәждеде ұзақ жатса да, намазда жылап ғибадат жасаса да, өйткені сараң адамды тіпті мал жануарлардың өзі жек көреді. Сараң адамда өзінен басқа дос жоқ, өйткені ол өзінен басқасын ешкім жақсы көрмейді. Сол себепті қызыңда сараң күйеуі болып қалудан сақтану керек. Егер оған жол беріп қойсаң, біліп қой, сен қызыңды осы дүниенің де арғы мәңгілік дүниенің тозағына түсіресің. Ол оның хақысы. Бұл мұсылмандар үшін насихат. Өйткені кейбір адамдар өз қыздарын тұрмысқа берерде болашақ күйеу баланың діндарлығын сұрайды. Бірақ оның ақылы қайда, мінез құлқы туралы сұрамайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, егер сіздерге құда түсуге келген адамның діндарлығы мен жақсы мінез құлығы ұнайтын болса деп айтылады. Қараңыздар, жақсы мінез. Діндарлығы 80-100%. Иә, ол жақсы, бірақ мінезі жексұрын, туысқаны қарым-қатынасты үзетін жаман мінез. Және де сараң. Міне осындай адамға сенің қызың тұрмысқа шығады. Ойлашы, сенің қызың осындай адамға жолықпаса екен деп тілеу керек. Ол оның өмірлік серігі болуы әбден мүмкін. Алла сақтасын. Аллах тағала осындай адамдарды азайтсын деп тілейік. Амин.